Тер төгіп жатыр. Ал мен де қосылайын сендерге, е? Қағаздар мен түрлі түсті принтер. Айнам көздің ана тілінде сөйлейтін үстел ойынын жасап шығу үшін тек осы екі нәрсе ғана қажет болыпты. Басында оңай көрінгенімен жас өнертапқыш ойын жинағын дайындауға бір жыл уақытын жұмсапты. Ойынның механизмі ол осы монополия ойына өте ұқсас, ал мазмұны ол толығымен ұлттық мазмұнға бағытталған. Нақтырақ айта өтсек, ол ойын мазмұнында біздің ауыз әдебиетімізде көп таралған ертегілер, мысалы Алтын Сақа, Ер Төстік секілді ертегілер туралы сұрақтар кездестірілген, және Күлтаусар мен Желаяқ секілді кейіпкерлер, олар бонус ретінде берілген. Құрастыруға шамамен бір жылдай уақыт кетілді, өйткені біз бірнеше нұсқасын жасадық, және дизайнның өзін бірнеше рет өзгертуге тура келді, бірнеше қателіктер болды. Және айта кететін жайт, ойынның ең алғашқы қағаз нұсқасын біз Орал қаласындағы балалар үйіне апарған болатынбыз. Назарбаев мектебінде 7-ші сыныптан бастап әр оқушыға ғылыми жұмыспен айналысу немесе олимпиадаға қатысу міндеттеледі. Соның арқасында мұнда түрлі бағыттағы проект жасап, патенттеп, әр түрлі білім байқауларында инвестор тауып жүрген өрендер көп екен. Айнам көзде осы ойынын қолданысқа кеңінен енгізуді көздейді. Қазір зеректің электронды нұсқасы да дайын тұр. Түрлі қосымшалар көп, ғаламтор беттерінде де, телефонда, өзге мазмұндағы, шетелдік мазмұндағы, сондықтан ұлттық мазмұнды насихаттау біздің негізгі мақсатымыз болды. Үстел ойынын тестілеу ең алдымен мектепте жүзеге асырылды. Алғашқы тестілеу содан кейін балалар деревнясында жүзеге асырылды. Содан кейін электрондық нұсқада да қарастырдық. Сол кезде ойыншылардың жаңа пікірлеріне назар аударсақ, көпшілігі сатып алуға құмар ішкі мазмұн авторлық құққа, яғни патентке ұсындық. Әлі қарастырылу үстінде, біз енді оны күтеміз, ары қарай жандандыру ойымызда бар. Дәл осы туындысымен Айнам көз республикалық байқауда топ жарып үлгерген, ғылыми жобадан да жақсы нәтижеге қол жеткізген жас өреннің болашақта шетелдік үздік оқу орындарына түсуге мүмкіндігі де мол. Зерек ойын жинағында барлығы 57 ұяшық бар. Онда тұзақ, ақылы және бонус ұяшықтар қарастырылған. Ең алдымен алғашқы ойыншы арнайы элемент лақтырады. Содан соң 100 картаның ішіндегі бір сұраққа жауап береді. Мысалға, мәтелді тап. Бұл жерде қарға қарғаның көзін шықымайды. Содан соң 2 рет жүріп, 1-2, арқарай келесі ойыншы жалғастырады. Дәл осылай сынақтардан сүрінбей мәреге кім бірінші жетсе, сол жеңімпаз атанады. Ал егер ойыншы тұзақ ұяшықтарына түсіп қалса, көмекке Күлтаусар мен Желаяқ келеді. Осындай тың идеяны жүзеге асырған автор ұлттық мазмұндағы тапсырмалар ойынға қатысушылардың сауатын ашып, білімін жетілдіруге мүмкіндік беретінін айтады. Гүлсара Марат, Талғат Мұратбаев, Алтынбек Қабделов, Оралдан арнайы тыңшолпан үшін.